Күйді түсіну үшін аңызын түсіну үшін сол кезеңнің геосаяси жағдайын білмек керек. Совет өкіметі қазақты күйінен ғана емес, тарихынан да айырмаққа тырысты. Соның салдарынан кей күйшінің күй атауы, күй туралы аңызы бұрмаланып, тіпті тарихтан өшіп кетті. Күй шығармашылығы көбіне тарихи оқиғаларға үн қату, ел жадында қалған сәттерді музыка тілімен жеткізу амалы ретінде көрінеді. Осындай оқиғалардың бірі 1867-1868 жылдардағы әкімшілік реформалар. 1867-1868 жылдар қазақ даласында бір сәтте бәрі өзгергендей болды. Патша үкіметі уақытша ереже деген атпен жаңа заң қабылдады. Бұл жай ереже емес, бүтін бір ұлттың тағдырын өзгертетін құжат еді. Бұрын өзін-өзі басқарған әр аймақтың үстінен енді Ресей патшасы бекіткен генерал-губернатор тағайындалып, бүкіл билік соның қолына шоғырланды. Қазақтың байтақ даласы, Орынбор, Батыс Сібір, Сырдария, Жетісу деп бөлшектеліп, жаңа әкімшілік жүйеге енді. 1891 жыл. Қазақ даласына патшалық Ресей далалық облыстарды басқарудың жаңа ережесін енгізіп, бүтін бір халықтың тағдырын өзгертті. Енді қазақ жерінің иесі империя. Ақмола, Семей, Жетісу, Орал және Торғай облыстарын басқару жөніндегі ережесі енгізілді. Енді қазақ елі өз жерінде көшіп қону үшін ақы төлеуге тиіс. Құнарлы жерлер орыс шаруаларына беріліп, ал қазақ сортаң шөлейтке ысырылды. Қазақ билігінің іргесі сөгілді. Ел іші болыстықтарға, болыс ауылдарға жіктелді. Бірлік пен тәуелсіздік шайқалды. Новое штатное расписание деп аталатын бұйрық қазақтың өмірін өзгертті. Қандай ауыр салдарға апаратынын білмей, тек сезсе де, халық штат болып жатыр деп дүрлігісті. Осы кезде Қазанғап күйші халықтың ішіндегі алаңда, отарлаушы құрсауындағы ауыр хәлді новый штат күйі арқылы жеткізді. жылдары Қазанғапты мынау Орынбордың архивный ведомство комиссиясы шақыртып, бұның күйлерін тыңдайды. Бұл тек қана күй тартпаған, оның үстіне көптеген жырдастандықтар жатқа білген. Көшелек деген ақын екеуін шақырып, сонда жазып алады. Бұл туралы кезінде Оренбургский ведомость газетінде Карлсон деген мақала жазады. Сол мақаласында былай деп жазған екен. Мен оқып көрсетейін сіздерге. Понравилась и другая песня без слов, так называемая «Ақжелең», исполняет тем же Қазанғапом. И, наконец, мотив, имеющийся интерес современности, это воспоминание отчасти грустного тона о введении нового положения в управлении Киргизским краем, новый штат. Так называют киргизы этот исторический момент деп жазған. Яғни, міне Қазанғаптың сол новый штатының қаншалықты тарихиге байланысып жатырған, міне Карлсонда сол кездегі 1906 жылғы жазған мақаласында дәлелдеп отыр. Қазанғап оны неге орындап отыр? Қазанғап іштегі ыза кегін арнайы соларға орындап беріп отыр. Қазанғап
новый штат күйін бекерге шығарған жоқ. Бұл саяси философиялық мәні бар туынды. Кеңестік кезеңде бұл күй ресми орындарда орындалмады. Тіпті зар күй деп қабылданып жасырын тартылды. Өйткені билікке деген ішкі қарсылықтың символы болатын. Күйшілік өнерде осы мына репрессияға қатысты көптеген деректер кездеседі. Әсіресе мына арқа өңірінің күйшілері осы репрессияның құрбандары болды. Сол 32-ші жылдары жаңағы күйшілерді атқан екен. Енді бізге әлі белгісіз көптеген күйшілер бар репрессияға ұшыраған. Біз енді аттары белгілілерін ғана айтып жатырмыз. Тіпті осы арқа өңірінен 30-ға тарта күйші атылған деген тіпті деректер айтады кейбір зерттеушілер. Күй тартқан үшін қуғындалып, үн шығарған үшін жау саналған заманда алғашқы атылғандардың бірі Ахметжан Сармантайұлы еді. Ахметжан халық арасынан шыққан, өмірін домбырамен өрген дарын иесі. Тәттімбет пен Тоқаның өнерін пір тұтып, сол биіктен үлгі алған. Сол дәуірдің ардақтылары Әлейхан Бөкейханов, Жақып Ақбаев тәрізді ел тұлғалары жол түссе, арнайы бұрылып келіп Ахметжанның күйін тыңдаған деседі. Әбікен Хасенов мен көрген күйшілердің ішінде Сармантайдың Ахметжанына жететіні жоғау деп еске алатын. Күй дегеніміз жүректің шындығы. Бірақ ол шындық Совет өкіметінің шеңберіне сыймайтын еді. 1930 жылдың 12 наурызында НКВД Ахметжан тұтқындады. Айып қылмыстық кодекстің 58 бабы. Контрреволюциялық әрекет, халықты үгіттеу. Яғни бар болғаны күй тартқаны. Алғашында оны ұстауға Қарқаралыдан 5 қазақ офицері келеді. Бірақ Ахметжан оларды қадірлі қонағындай күтіп алып, күйін тартады. Сел-сел күй ағында қоштасу бар еді. Соңғы үмітте бар еді. Сол күйді тыңдап отырып, ГПУ адамдарының көңілі босайды. Олар Ахметжанға қол тигізбей кері қайтады. Бірақ көп ұзамай тәртіп бұзғандар үшін өздері жазаға тартылады. Ал Ахметжанды тұтқындау үшін Қарқаралыға 5 орыс офицері келеді. Ахметжан түрмеге қамалды. Айыбы халық жауы, социализмге жат өнердің үні. Сол жерде қараңғы қапаста ол соңғы күйін тартады. Күйдің аты 58. Бұл айыптың нөмірі ғана емес, тұтас ұрпақтың өкімі. Қарқаралы түрмесінде жатқанда бір жас жігіт
тамақтасып жүретін жас жігіт соның өнерін көріп, ол түрмеде де домбыра рұқсат берген шығар, енді солай болды енді. Бірақ енді сол домбыралардың бәрін, күйлерін бәрін естіп, біраз күйлерін бізге жеткізген сол көрінеді. Сегіз аяқ деген күй, қоспасар, көкөгесті, теріс қақпай, саржайлы деген күйлерін бізге жеткізген сол жігіт көрінеді. Сармантайдың Ахметжаны 1930 жыл 22 қыркүйекте атылады да кетеді сол жерде. Қаншама күйші, жетім қалған домбыра, жетпей үзілген тағдыр, адамшылыққа жат бұл отаршыл қырғын қазақ даласының әр топырағын қанға, қасіретке бөктірген. Әр өңірде тап осындай қиянат болғаны даусыз. Қазақ қайғы қасірет түскенде зарын жоқтаумен еңсеретін еді. Бұл зобалаң қияметі арысын жоқтаған домбыраның да үнін кісендемек болды. мың 1926 жылғы РСФСР-дің қылмыстық кодексінің 58-ші бабы бар, антикеңестік қызмет деген. Соның 12 тармағы бар ішінде. Дайындады, үгіт насихат жүргізді деген сияқты. 1928 жылғы декретте бай деген арналған, бірақ ішінде бір бап бар. Төңірегіне адам топтасатын, тотальды большевиктендіруді, советтендіруге кедергі болатын тұлғалардың бәрі кірді. Бұл жерде әлеуметтік, мысалы, кімдер болуы мүмкін? Олар діндарлар, сөзін адамдар тыңдайды. Олар өнерпаздар әртүрлі деңгейдегі. Ол себебі жырлар айтылуы мүмкін, болмаса күйшілер болуы мүмкін. Бұл репрессиялардың өзі мемлекеттің табиғатынан шығады. Яғни құрылып отқан құрылымның таптық негіздегі дәстүрлі шаруашылық түрлерін мойындамау, сөздерге құралған істерді өте көп көрдік. Қылмыстық істер. Мұндай жағдай Қазақстанның әр жерінде болды. Тіпті бұл таңғалдыратын, шошытатындай жағдай болмады. Адамдардың осындай әділетсіздікті естуге де бойы үйреніп кетті. Совет үкіметінің қылмыстық кодексіндегі 58-ші бап тек күйшілерді жазалаған жоқ. Елді категорияға бөліп, шетінен қыра беруге жақсы сылтау болды. Осы кезеңде қазақ халқын есеңгіретіп, 3-тен 1-ін қырып салған ашаршылық келген еді. Сол кезде аңшылықпен айналысып, өз отбасын, ауыл аймағын аштан сақтап қалам деген азаматтар да 58-ші баппен айдалып атылды. Олардың арасында күйшілер, аңшы мергендер, палуандар, тағы басқалар бар еді. Осы ауыр нәубет кезеңінің символы болған күй бар. Бұл Әбікен Хасеновтың қоңыр деп аталатын күйі. Күйдің де, күйшінің де тағдыры ауыр. Түбінде қазақтың санын азайтудың саясаты жатқан колхоздастыру, асыра сілтеу салдарының шегі болған 30-шы жылдардың бас ет. Халықтың жағдайы мүшкіл, қырылған ел түгіл, көз алдында аштық жұтқан жақынын жоқтауға да шамасы жоқ. Кезінде өнерімен жұртты тамсандырған, сыйлы болған Әбікен бір жұмада 4 ұлы мен әйелінен айырылды.
жан жарым мен 4 ұлымның өлімін көргенше мені неге алмады? Алатын болсаң, мені де ал Құдай деп жалбарынды. Бірнеше күн ұйқы көрмей, аштық пен қайғыдан қалжыраған әбікен жалғыз тұяғы кішкентай қызын бауырына салып ұйықтап кетті. Әлден уақытта белгісіз бір үрейден селк етіп оянды. Жүрегі өрекпіп, дүрсілдеп қоя берді. Күн көтеріліп қалған. Жарығы, жалғыз қызы құшағында жатыр. Өлі тірісін білуге санасындағы үрей ерік бермеді. Құдай, жалғызымның жанын қия көр, сенен сұрар жалғыз тілегім деп жалбарынды. Қызының бетіне тамып кеткен жасын сүртпек болып, ақырын сипады. Денесі сұп-суық, жансыз жатыр. Алыстағы зиратқа апаруға шамасы жоқ. Аяғын әрең басып, соңғы күшін жинап, үйінің жанынан қабыр қазады. Қайғы да, шер де, нала да, өкініш те жоқ. Бұл дүниенің адам емес сияқты. Енді ұстайтын ештеңесі жоқ. Балқаш пен Шу маңында тұратын туыстарына жету үшін Шет ауданының орталығына жетті. Базар маңында көлік болса, мінгесіп кетпек. Абақты маңынан ілбіп, өтіп кетіп бара жатыр еді, біреу желкесінен жұлқылап сүйреп әкетті. Тергеуде жоқ, айыпта жоқ. Абақтыда біраз жатты. Бірақ қанша жатқаны есінде жоқ. Күндіз бір мезет далаға шығады. Абақтың маңайында түрме бастығының үйінен көреді. Қамалғандарды бақылап, қарап тұрған келіншекті байқайды. Түрме бастығының келіншегі болуы керек. Сол үй жақтан әлсін домбыраның қоңырын естіп жүрді. Бір күні жақындап барып, қарағым, домбыраңды шертуге мұрсат берші деді. Келіншек үйіне үнсіз кіріп, домбыраны алып шығып, күйшінің қолына ұстатты. Сол мезетте сәл әрірек жүріп, ағаштың маңайына отырып, саржайлау күйін шерте жөнелді. Ешкімге зарын айта алмаған күйші өзегін өртеген өкініш күй боп шықты ма әлде, көрер күні таусылған деп ойладым екен, ертеңіне ештеңе деместен абақтыдан босатып жіберді. 1932 жылдың күзі. Әбікен арқадан арып ашып, бір ай жүріп Алматыға жетеді. Біз күйден неге жырақтап қалдық? Күй дәстүрінде болған қашаған, есір, оймауыт пернелері бүгінде неге қолданбай жүр? Домбыра болмысы болған қоңыр үнінен неге айырылып қалдық? Бұған күйдің де, күйшінің де стандартталуы себеп болған шығар. Байырға домбырашы еркінет, күйді қалай қабылдады, солай тартатын. Бір күй болғанымен, екі домбырашы өзінше орындайтын. Иә, мазмұн сол, бірақ дәл ме дәл емес. Өйткені күйді орындап отырған домбырашының өз күйі халі қосыла тартылатын еді. Нұрпейісованың магнит таспаларын тыңдасақ, оның бірінші қағысынан ақ домбыра тембрінен тануға болады. Ол бір, екіншіден, яғни қоңыр дыбыс, екіншіден оның суырып салмалығы, яғни импровизаторлығы. Ол үйренген күйін өз стиліне, өз машығына салып, көңіл күйі қалай болса, дәл сол көңіл күйіне сай, күйді түрлендіріп тартатын орындаушылар. Кеңес дәуірінде жаңа консерватория ашылған кезде алғаш оркестрлік орындау, ұжымдық ойнау кезінде бұрын далалық күйшілер келген ғой. Олар бірігіп тарта алмайды мысалы. Бір күйдің өзінің басынан аяқ бірігіп тарта алмайды. Олар әркім әртүрлі тартқан.
Сондықтан бұлардың алдында мақсат тұрған, бәрін бірдей қылып қалай ойнатамыз деген. Сондықтан Романенко деген шеберді шақырып, бәріне біркелкі домбыра жасатқан, пернелердің бәрін 19 пернені бірдей қылып байлатқан. Енді бірдей қылып қалай тартамыз дегенде, бұл тәрбиелеуіміз керек болашақта. Кадр, бәрін кадр шешеді деген мәселе болса керек. Сарыарқа перне деген перне болған. Ол мысалы үшін қазір орындаушылықта ол жоқ. Оны оркестрге түсіргенде жойылып кеткен. Қашаған перне деген пернелер болған. Олардың бәрі жаңа оркестрге түсіргенде бәрі бір хроматикалық жүйемен ойнау керек болған ғой, бәрі бірдей, таза дыбыста бәрі бірдей. Сондықтан да бұл жаңағы сол ансамбльдік оркестрді жүйеден басталған бұның бәрі. Біз қазір тартылып жүрген адай күйі, ол жаңа қарындасым айтқандай квадратқа түсірілген оркестрге. Сарыарқа, Балбырауын бәрін. Соны Ахмет Жұбанов түсіргенде, мысалы нотаға түсіргенде, оны квадратқа енгізген барлығын. Артық жерлерін алып тастаған, сыймайтын жерлерін бәрі бірдей тартуға келді. Күйді нотаға салу, оның бай бояуын сылып тастап, өзге жүйеге тығып стандарттау. Күйді стандарттау үшін домбыра да стандартталды. Әр күйшінің болмысына, күй дәстүріне арналып жасалатын сан түрлі домбыра енді бір стандартқа келтірілді. Әбкен Хасеновқа ең алғашқы емес, енді кейіннен жасап берген домбырасы осы Қамар Қасымовтың домбырасы көрінеді. Қазіргі радиода тыңдап отырғанда дыбысына таңғаласыз ғой, қандай домбыра, ғажап домбыра. Бұндай дыбысты мен әлі мысалы өз өмірімде ондай домбырамен әлі кездескен жоқпын. Әу баста жаңағы белгілі шебер Қамар Қасымов дедік қой. Үлкен кісі. Көп ол кісінің жасаған аспаптар. Бұл кісі енді дәстүрге қарай екен десе, мысалы ақаңдар керісінше оркестрге қарай мен деп сонымен корталарда кішкене түсініспеушілік болады кезінде. Енді ол кісіні көтеруіміз керек, өйткені дәстүрді сақтап қалған. Біз дәстүрді ұмытпауымыз керек. Бұрынғы дәстүрлі домбыраларды шығаруымыз керек. Өйткені бізде мынау енді қазіргі домбыралар. Бұл енді шығармаға, оркестрге бәріне келеді. Бірақ біз бұрынғы естіп қалған күйлеріміз, мысалы, таба алмай жатқан үндеріміз бәрі осы домбыраларда жатыр. Сондықтан мына дәстүрлі бұрынғы домбыраларымызды қайтадан жандандырып, солардың формасында жасап шығарып, домбырашылардың, күйшілердің солардың құзырына беруіміз керек. Мен анау сол естіген, өз бала кезімнен естіген дыбысты іздеп жүрмін. Ол дыбыс бөлек дыбыс, қоңыр дыбысты, соны таба алмай әлекпіз. Күйді шығарар алдында, күйді үйренер алдында бізге, мен қазірге дейін айтам, өте жақсы біздің бұрынғы запистарымыз сақталған ғой. Сол запистарды тыңдап отқанда көненің сарыны барды. Сол күйге, сол күйдің тарихы өзіне баурап алатынды. Бірақ соны енді записті тыңдап болғаннан кейін, ал енді осы бір күйді үйренейікші дегенде, қазіргі мына қолданыстағы бар домбыралармен ойнағанда өкінішке орай сол сезімді, іштегі күйзелісті бере алмады. Сосын ақырын асықпай зерттей бастағанда түсінгеніміз, қазіргі таңдағы қолданып жүрген шектер бұрынғы шектерге қарағанда басқаша. Қазір оны тілмен айтқанда нейлонды шектер деп атайды ғой. Мына малды сойғаннан кейін ас шегін арнайы алып, баяғыда әжелеріміз, мамаларымыз жуып, шайып, тазалап, оны барлық мына тазалағаннан кейін осындай жұп-жұқа шек болып келе қалады өзі. Мы знаем, что в 20 веке шла большая работа над изменением домбры и ее вида. И сейчас ее называют термином реконструкция. Если мы обратимся вообще к любому словарю, реконструкция — это восстановление того, что было как-то утрачено, и сегодня это как-то восстанавливается прежний вид того, что было нарушено. Но сейчас уже в 21 веке мы должны понимать и должны об этом говорить и людям говорить, что современная домбра практически ничего не имеет общего с той домброй, с которой она была до репрессий, до вот этого шашлыка. Да, то есть домбра как музыкальный инструмент, я ее открыто называю геномодифицированный продукт, ГМО, потому что в нем уже практически ничего не осталось.
қазақ үшін жанына егіз өнер. Бала сөйлеуден де бұрын күйді естіп, түсініп үйренеді. Қазақтар бір-бірін жұбанышы мен қуанышын да, назы мен өсиетін де, шежіре мен шындықты да осы күймен жеткізген. Сөз бармайтын жерге күй жеткен. Алайда, отарлау қазақты осы аутентик болмысынан айырды. Қазір кей адам үшін күй музыка, әуен ғана. Адамдар күй тыңдаудан, түсінуден, тартудан ажырап қалды. Қазіргі күй көңіл көтеру мен науқанның құралығына секілді. Әуелгі болмысы да, азаматтық үні де көмескіленген. Мұның себебін бір сөзбен айту мүмкін емес. Оған көптеген фактор әсер етті. Күйшілер атылды, күйлерге цензура жасалды, домбыра аспабы өзгеріске ұшырады. Тыңдау мәдениетін де құртты. Совет дәуірінде күй отарлаудың барлық зорлығын көрді. Күй өнеріне саналы түрде геноцид жасағандай болды. Бірақ ең бастысы, күй табиғаты мен күйші болмысының өзгеруі отарлаушы тарапынан жасалған осындай қатал езгінің үрейінен болды.